Сөйлей Маңчқала. Ассаламу алейкум, хүрметлі радио тыңлаушылар. Дағыстан радионы құмық редакциясы өзіні берілішлерім ішлей. Студияда микрофон алдына Иса Ахматов, режиссер Аида Хасанова. Эфирде «Яңылықлар» деген информация программа. Алдына агун, Дагыстан Республиканы хукуматыны председателіні кулуғыны замалық қабуршыларын күтеген Анатолий Карибовны ел башшылыға булан, өрім ешлән ешлеріне қарайған ва оланы иқтиярларын яқлайған комиссияны генеш өткерілген. Генеште Республиканы министрлерінің ва ведомстваларының вакиллері, Дагыстан Республиканы бір нече муниципалитетлері ва бірлешкен құрымларыны профсоюзлары, Россия Федерацияны наркотиклер қолауыны Терио Федерал қолуғыны, Дагыстан Республикадағы управленесіні, Россияны Федерал амалы қолуғыны, Дагыстан Республикадағы бөлігі, Россия Федерацияны социал страхование тү Дагыстан Республикадағы регион бөлігі ва башқалары ортақчылық еткен. Генешні барышында ешләні өмімі білім бері учрежденелерді оқу болан машғыл түгілерін айын етті. Олайда өрім ешләні арасында экстремист ойланы яйуыны профилактика масалаларын араға салып ойлышқан. Генешні ақырында Анатолий Карибов жаваплы ел басшылаға бір нече бұйрықлар берген. Дагыстан Пачалык Аграр Университетте профессор Сражитын Караевны истелегине багышланган «Юрт хозяйствоны экологияктан таза мал чыгаруыны илму ва практика ахамиятлы масалаларыны курчусу» деген «Умими Россия илму практика» конференция өткерілі. Конференция Дагыстан Пачалык Аграр Университетіне биотехнология факультетіне септечелеге булан өткерілі. Университетнің ректору Зайдин Джамбулатов конференцияны ішін ача тұрып, профессор Сыраждин Караев ілмін өсіуіне еткен ұлы қошымы. Олайда өр білім беру ғұрымна нечик методикава тәрбиялау іш өткергені хақында хабарлыған. Ол әр хақылы бұланғы яңыз ілміда түгіл, яшауда да, өзі етейін ішлер бұлан Айлена Дағылаға яқшы яннан тәсіреті болған, деген Джамбулатов. Ректор Дағыда биотехнология факультетте саниялы алышын ұланы. Олайда университетіні мәлімлері ва студентлері өткерейін ілму ақтару ва инновация ішлені яңы бөліклер хақына да айтқан. Хайван малчылығына ақынна Дағыстан Республиканы Юрт Хазяйства Министерлігіні малчылық бөлігінің көмекчісі, профессор, университетіні хайван мал чығару технологияларының кафедрасының заведующий Хамид Қараев хабарлаған. Өзінің атасы Сыраждин Қараев химик, ол кафедраны білім беру базасыны модерлештіруіне ұлы қошуметте, ва мәлімлені студентлен арасында абырда бар. Сон конференцияның ортақчылары ва қонақлары өр оқу ожағын ел басшыларының башында Зайдин Джамбулатов табылан өсіп тұраған сүт, ет маллар чығараған лабораторияларына экскурсия еткен. Ичек, бишляк ва сүт маллар чығараған яңы технологиялар болан таныш болғалар. Конференцияны екінші күніне зоотехниканы ва ветеринарияны ахамиятлы масалалары ва хайванчылық продукцияны чығару ресурс сақлау технологиялары, хайваланы, құшланы ва балықланы, кормалары ва ашатыву, соучылық, маданият ва су биоресурслар, экологияны четімлі масалалары ва юрт, балықчылық, хозяйстволаны айлены яғы ва қоруву. Ишлету технологияланы яңырту өсімілік продукцияланы санияны ва алға баруу, агропромышленный комплексіні өсіуіні социал-экономика масалалары ва өр шкуланы масалалары деген секциялаға өзіні ішін ұзатқылар. Эфирде «Яңылықлар» деген информация программа. Россия Федерацияны президенті Владимир Путин пачалық оборона заказларын яшауға чығару масалаға бағыштанған генешні барышында біреугеде қарлы болмайған көйде, Россияны территориясына оборона промышленный тармақ үшін тарылы барыда құлықланы күтмеге, армия ва флот үшін тарылы яңы сауд системаланы күшлендірме үшін тапшыру берген. Бізін ілму школаларымызны ішін юрықлаштырмаға, ілму ақтару ва сынау конструкция ішлер нечі күрілігеніне тергеу өтмеге, ілмулар академиясы бұлан тығыз байлаулықта іш көрмеге түшежек дей тұрып, Владимир Путин өткен елыны ноябр айынна президент шүләй бір нече генлешлер өткерген заманна, үш күннің ішінне актив көйде чалышмаға чақырған.
Президент дагыда бир нече жумалар алда Россия хукуматына шоу тармакта этилме керекли ишлерни анализ этмеге, шоу ишлер үчүн нечакы харш тарыгын ва кайсы болжолдон ичине өткөрмөгө булаганын токтоштурмага керектигин эске салган. Шоу ишлеге кошумакчалар тарылы болажагына хесапка алып, биз Россия Федерациянын хукуматынын жол башчылыгы булан шоу масааланы арга салып өлөшканбыз. Шолай барыш түздөдүр. 2020 yıl болгонча Россиянын армиясын ва флотун савуктандырууга 20 триллион манат, дагы да кошум техника алмак үчүн 3 триллион манат көрсөтүлдү деген Владимир Путин. Владимир Путин дагы да ярым yıl алда Сочиде бир нече кеңешлер өткөргөнүн эскерген. Шо кеңешлерде Россиянын оборона министрлигинин жол башчылары, түрлүү савуктуу күчтөрүнүн командуу ишилери, Hukumatını, ulu abaruna kampanyalarını vakilleri ve kurumlarını generalni konstruktorları ortakçılık etken. Şu genelişlerini barışınla paçalık abaruna zakazılan yaşıoğa çıxarılığını barışı tındırıklı kuyda analiz etilgen. Masalalığa karadık, yaşıoğa çıxarıp bulağalarını da, yaşıoğa çıxarma çetin masalalığa da, paçalık abaruna zakazını yaşıoğa çıxarma üçün armiyanı ve flotunu savuklandırıqa görsetilgen harşını, пайдалы күйде колламак үчүн каст этип чалышажагыбыз хакында сөйлөштүк деп эскерген президент. Белгилүү күйде Россиянын hükümeti предприятияларды ясандырууланы теш өлкөлөрдө чыгарылган ясандырууларга алыштырууга байлаулуу алга салуу чараларынын жолдорун актара. Апрель айынын башында президент Владимир Путин Россия промышленностунун бир-бир тармактары үчүн Украинадан келтирилген мал токтотулма болгонуна байлаулуу кеңеш өткөргөн. Кырым Россия Федерациясынын составына кошулганына ыраазысыздык билдирип, бир-бир гуманитарлык өлкөлөр санкциялар билдире. Канада, Американын Бирлешкен Штаттары, Великобритания, Германия ва өзгө өлкөлөр дау тармакта эки ялы аралыкларын токтоткан. Американын Бирлешкен Штаттары Россия буланы дау тармактагы иштерин токтоткан. Пентагон бирге ученийлер өткөрүүлөнү, эки ялы жолугууланы, план булан көзөлгө тутулган конференцияларны дау деңиз делегациялары булан алыштырууну кери ура. Улай да Россияга дау тармак үчүн тарылы малланы сатууну да дазулаштырган. Францияна тешишлер министрлиги Россия булан Мистральга ошашлы 2 десант вертолет кораблар курмагын хакында сөйлөшүүлөрүн токтотма. Март айынын 21-инден апрель айынын акыры болгончо болжолдун ичинде Германия дау тармактагы бирге иш көрүүнү токтотма булаганы хакында билдирген. Францияны экономика ва энергетика министрлиги шо болжолдун ичинде Россия Федерацияга савуктануу ва дау ясандырууларды сатманы хакында сөйлөшүүлөрүн кабыл этмей. Олай да Россия армияны да Рейнтметалл деген оборона концерны да арасындагы Нижегородск областта Мулино деген поселокта яяу аскерлени дау хазирлик центрин курууга байлаулуу ишлер токтотулган. Рейнтметалл булаңы дыгарынын баасы 120 миллион долларга тең болгон. Канада экиде өлкөнүн дау ведомстволарынын арасындагы дыгарын токтотуп, өлкөдөн 9 аскер кулукчусун Россияга кайтарып жиберген. Великобритания Францияны, Россияны, Великобританияны ва Американын Бирлешкен Штаттарынын ортакчылыгы булан өткөрүлмө керекли дау деңиз ученийлер өткөрүлөжөгү, улай да Корол дау деңиз кемелери Россияга келме керегин токтоткан. Эфирде яңылыклар деген информация программа. Россияны футбол союзунан бизге билдиргени эмик, Россияны футбол жим командасы Бразилияда өткөрүлөжөк дүйнө ярышларына хазырлене. Ярышларга хазырлык көрүү жолугуулар май айынын 21-инде башланажак. Биринчи жолугуу Москвада май айынын 22-синде Эдуард Стрельцовнун атындагы стадионунда өткөрүлөжөк. Хазирлик жолугууларынын өлчөвүнө Россиянын жим командасы май айынын 26-сында Санкт-Петербургда, Словакиянын командасы май айынын 31-инде Ослода, Норвегиянын командасы июнь айынын 6-сында Москвада, Марокконун командасы менен жолугушат. Июнь айынын 7-синде акшам Бразилияга учушат. Бразилиядагы футболдон дүйнө ярыштары июнь айынын 12-синде ва 13-синде өткөрүлөжөк. Россиянын жим командасы июнь айынын 17-синде Кыбла Кореянын командасы, июнь айынын 22-синде Бельгиянын командасы, июнь айынын 26-сында Алжирнын командалары менен жолугушат. Россия Федерациясынын президентинин жанындагы казаклык иштерине караган советинин президиумуна кеңеш өткөрүлген. Кеңештин ишинде советке кирген Темиргазы Кавказ федеральный округунун комиссиясынын председатели, Россия Федерациясынын президентинин
Темиргазы Кавказ федеральный округ тағы толы ихтиярлы вакили Михаил Ведерников, Терек Қазақланы Аскер Джамиятыны атаманы, Райси Федерацияны президентіні Темиргазы Кавказ федеральный округ тағы толы ихтиярлы вакилине көмекчесі Вячеслав Пилипенко ортақчылық еткен. Генешні барышыны Райси Федерацияны президентіні янынағы қазақлық ішлеріне қарайған советіні өткен еллағы ішіні нәтшаларына қаралған. Олайда Райси Федерацияны регион өсіу министерінің заместителі Светлана Иванованы 2020 елға ерілі Райсия қазақлыққа байлаулы патшалық политиканы өсіуіні стратегиясыны яшылға шығарылу уақытына доклад еткен. Советны председатели Россия Федерацияны президентіне Темиргазы Кавказ федеральный округтағы толы ихтиярлы вакили Александр Бегулов қазақ джамиятыны вакиллерін әскерлерін арасындағы хал юрлашқаны ва яңы атаман сайланғаны бұлан құтлаған ва Пилипенкоға терек қазақланы әскер джамиятыны ішін бетлештіруде ва өстіруде үстілілер юраған. Маданият яңылықлар. Райси Федерацияны президентіні янынағы республиканы толы ихтиярлы вакиллігінен білдірілгені емей түнігін майайны 15-ні Москвадағы Райсияны халеги заманы шартларына жауап береген Патшалық Орта музейіні Дағыстан Райсиялы сурат етеучілені көзлері бұлан, Райсия Дағысталы сурат етеучілені көзлері бұлан неген выставканы хас ачылығы өткерілген. Шо выставка Райсияны халеги заманы шартларына жауап береген тарихіні Патшалық Орта музейіні Патимат Хамзатованы атындағы Чебер Инче Саньята Дағыстан музейіні ва Маңшқылы шарыны тарихи музейіні септечілігіні көре әзірленген. Выставканы құрымшылары өлешен көйде выставканы проекті екі түрлі бөлікке бөліне. Қараучылар Россияны ва Дағыстанны маданиятларыны бір-бірі бұланғы аралықларын терен сұрақлайған байлығыны көрмейі бұла. Выставканы бір бөлігі 19-шы асырыны ортасында болған Кавказ дауны вақтысынне толы күйде айын етілген рус чебер саньяттағы Кавказны темасына бағышланған. Шо заман рус сұрат етеучілер біріншілей Дағыстанна болған. Оланы көбісі арасыннан Александровский, Филиппов, Бабаев, Гагарин, Горшельд, Занковский, Кавказға көчірілген Райсияны әскерінің составына болған. Оның айрыда 20-шы асырыны башынна Кавказға айрықта Дағыстанға бірнече этнография экспедициялар өткерілген. Оланы байрамларын, адатларын, мердішлерін ва хар гүлік ешеуін ақтару исапта сұрат етеучілер ұртақчылық еткен. Белгілі сұрат етеучілер Лансере, Федоров ва Шлепнев 1920 жылы өткерілген шолай маданият экспедицияланы құрымшылары ва ұртақчылары болған. Выставканы екінші бөлігі Россия Дағысталы сұрат етеучілені көзлері болан неген бөлікні өлчеуіне өзлені яратучылығына Россияның темасын сұратлаған Дағысталы сұрат етеучілені ішлеріні бағышланған. Выставкаға сұрат етеучілені ішлерінің айрыда темиріні ішлетеген Кавказдағы лапты ұлы центрларының біресі Кубайчы юртының ұсталары әзірлеген халық чебер саньячылығыны алатларды салынған. Шолай алатланы арасында Кавказны белгілі алтын ұстасы Манаба Махаматованы ішлері де бар. Түнігін майайны 15-ні белгілі құмық шайыр, классик, ерчі ғазатыны яратушылығыны бағышланған шайырліні күні өткерілген. Байрам чараны барышында құмық милетіні интеллигенция ва яратушылық вакиллері, юрлардың елген школыланы мәлімлері ва оқучы ешлер ұртақчылық өткен. Байрамны ачты ва юрітті Дағыстан язушыларыны правлениесіні құмық бөлігіні басшысы Шейтханым Алишева. Ерчі ғазақны естелік ташыны алдына өткерілген байрамы барышына шығып сөйлегелер, Дағыстанның халық шайыры, Дағыстан Язушыларының Союзының председателі Махамат Ахматов, филология ғылымының докторы, профессор Абдулғадир Абдулатипов, Юлдаш деген Құмық Республика газетінің бас редакторы Камиль Алиев, Алимова Джамия Чалышевчу Салау Алиев, Дағыстан Республиканың халық шайыры Ахмад Джачаев, шайырлер Зулейха Атагишиева, Гүлбағда Тамарова, Патимат Абукова, Емик Юлдашлар, ерчі ғазақны яшау ва яратушылық юлы хақына айта тұрып, шайырыны бір-бір шығыларын анализ етіп оқуғалар. Сөйлеулені аралаштырып, школалардың елген оқуучы яшлар, ерчі ғазақны шығыларын оқуып, яраулар Бүрлет Әлмұрзаева, Зайнап Апсаматова ва Хаджат Ибрахимова шайырлік күніні программасын байлаштырды. Thank you.
Шөні бұлан, бүгінгі яңылықлар деген информация программаны тамамлайбыз.